Индетке қарамастан мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп, жеке кәсібін дөңгелетіп отырған ақтөбеліктердің қатары артып келеді. Жыл сайын бизнес бастау бағдарламасымен 200-ге жоқ жоба қаралып қолдауға ие болады. Оған қоса жеке кәсібін бастауға бөлінген грант көлемі де көбейді. Бір ғана талап нарық сұранысын қамтып халыққа пайдалы болуы қажет. Келесі бейнематериалда қала маңындағы ауыл тұрғындарын жартылай фабрикат өнімдерімен қамтып отырған жас кәсіпкер туралы айтпақпыз. Өз үйінің балалар бөлмесін тағам жасайтын цехқа айналдырған Айнұр Есеналиева бүгінде бауырластар, Сазды, оңтүстік батыс, жаңа қоныс елді мекендерін жартылай фабрикат өнімдермен қамтып отыр. Сұраныс жоғары, дейді жас кәсіпкер. Ол өткен жылы бизнестің қыр-сырын атамекен кәсіпкерлер палатасында меңгеріп 550 мың теңге көлемінде мемлекеттік грант ұтып алған. Алайда оның ұсынған жобасы бірден қолдау таппады. Өйткені жартылай фабрикат өнімдерін шығаратын цех өңірде баршылық. Айнұр Есеналиева өз жолын тауып ерекшеленді. Шекарды жуып, тазалап, әдемлеп, обрабатывать етіп, мерсорубка осы мерсорубканың арқасында мерсорубкаге тартып, осындай фасовать етіп, сатам килограммы 700 теңгеден. Сұраныста өте бар, өткені ол еще пайдалы, витаминның бүкілі бар, ол еттен де мықты пайдалы, потому что ол бүкіл соғы, витамины, малдың ол шекарында бүкіл пайдалы нәрсесі. Соны ұсынған кезімде, сол кезде мені қолдады. Айнұр Есеналиева 4 баланың анасы, 27 жаста. Инфрақұрылымы әлі де дұрыс жүргізілмеген құрылысшы екі ауылында тұрады. Таңмен таласа тұрып, алдымен от жағады, үйдің тірлігін кестірген соң жұмысына кірісет. 3 сағаттың ішінде өзі бірнеше тағам түрінен дайын өнім әзірлейді. Тапсырыс көп кездері екі көмексін шақырады. Жолдасы да қолдау білдірді. Ол жеткізу қызметіне жауапты. Маған қазір, қазіргі таңда маған сапасымен клиентім маңызды өте. Өткені қазір клиент болмаса, мен оны 5 тенге сатсам да мен ешкім алмайды оны. Сондықтан мен біріншіден сапасымен клиенттерімнің несіне сұрау бойынша солай жасаймын. Жас кәсіпкер мұнымен шектеліп қалмақ емес, алдағы уақытта ісін кеңейтіп, ет өнімінен табиғи қытырлақ жасап шығаруды жоспарлап отыр. Бизнес жобасы дайын. Жалпы қазіргі кезде Айнұр Есеналиеваның ұтымды идеяларына жол ашық. Мемлекеттің қолдауы артпаса, кемімейді. Неге еңбек етпеске, неге кәсіп етпеске? Ол үшін қандай мүмкіндік бар? Ол үшін біріншіден тегін оқу бар. Оқудың маңызы зор. Және одан кейін олардың біріншіден грант алуына мүмкіндік бар. Биыл гранттың сомасы өсті 583400 теңге. Осындай былтыр мысалы грантпен айнұл сияқты кәсібін бастаған кәсіпкерлер биыл мына Ақтөбе облысында құрылатын шағын микроқаржылық ұйым арқылы төмендетілген несиемен, төмендетілген пайызбен несие алуына болады. Гүлнара Жолжанова, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.